Қайырлы таң, құрметті көрермендер, эфирде жаңа күн бағдарламасы. Құрметті көрермендер, бүгін бізде қонақта дизайнер Дамиля Жұмабек. Дамиля, қайырлы таң. Сізге қош келдің, Дамиля. Биылғы тренд бойынша пижама стилінде киінген сәнді екен. Естіпедің бе сен? Сол туралы айтып берсеңіз. Енді ол пижама стилі өте бір таңғаларлық киім үлгілерінің бірі. 90 жылдардың аяғында Джонни Версачи деген дизайнер болған. Сол кісі зерттеп жүріп 95 жылдан бастап өзінің жаңа көктем жаз атты пижамаларға арналған жаңа топтамасын халық назарына ұсынған. Ол жерде кең көйлектер, сонымен қатар кең шалбарлар, оған қоса жаңағы аксессуар дейміз, әшекейлер қосқан белдемшелер, шашқа тағатын аксессуарлар жылтыр болған. Әсіресе клатч, қолға ұстайтын аяқ киімдері міндетті түрде шпилька киген жылтыр болған. Енді біз өзіміз күнделікті өмірде жұмыстан шаршап келген кезде әрине үй киімін киеміз, кеңдеу, сосын жатар орында сол пижаманы киіп ұйықтаймыз ғой. Сонда біз үйге келіп, жұмыстан шаршап келіп, биік өкшені лақтырып жіберіп, қайтадан екінші биік өкшені киіп шығамыз ба? Жоқ, енді ол түсінікте предапорте деген болады. Ол күнделікті көшеде, офиске киетін жағдайда. Ал үйге келгенде өзіміз жаңа кең шалбарымыз киіп, әрине үйге киетін аяқ киіміміз киіп, үйде демалуға тырысамыз. Сондықтан пижама ол ең қолайлы киімдердің бірі, кең жаңа адам өзін еркін ұстайтын киімдер. Ол жаңа дене бітімде жабысып тұрмайды, ол кең шаршағанды басатын киім үлгілерінің бірі. Дамиля, осы біздің елде осы пижама стилі қаншалықты сұранысқа ие? Біздің елде енді айта кетсем, осы жылы Алексей Джен деген өзіміздің ағамыз бар, отандық дизайнер. Сол кісі осы сәуір айында өткен сән апталықта өзінің предапорте, бірақ менің түсінігім бойынша пижама стилдегі кеудешелер жейде дейміз, енді орысша айтқанда рубашка, сондай стилде топтамасын көрсетті. Өзіме қатты ұнады, халық назарына ұсынған кезде өте керемет топтамалардың бірі. Және сол дизайнерге қарап көп адамдар өнерде жүрген болсын, күнделікті киім киген кезде тапсырыс беріп жатыр. Сонда пижама стилін біз тек қана ұйықтар алдында ғана емес, көшеге шыққан кезде де киіп шықсақ болады ғой? Иә, әрине, өйткені көшеге киіп шығуға әбден болады, офисқа, немесе кешкі астарға. Өйткені ол матаның сапасына, оның трикотаж ба, әлде жібек матадан тігілген ба. Сонымен қатар қыбыға байланысты, ол матаның түрлеріне байланысты әр жерге кию тәсілдері. Дамиля, жарайды, сөздің аузыңда матасы түсінікті болды, бірақ бұны біз қандай шараларға киіп барсақ болады? Енді бұл киімді кию үшін адам өзі батыл болу керек деп айтып жатады. Біріншіден, екіншіден. Менің ойымша пижаманы киіп далаға шықсам, жоқ, енді адамдар қалай қарайды екен. Ол деген енді ол дизайнердің әр дизайнердің өзінің ойымен жасалынатын киім үлгісі, ол сол күнделікті жатып жүрген киімде емес, ол предапорте стилінде деген ол күнделікті киім. Соған қарай ыңғайланып тігілетін киім ғой. Мысалы, кең шалбармен үстінде гороховый деп айтамыз, енді горох. Яғни пижама стилінде жасалған арнайы шараларға ғана киіп бару керек деп айтасың? Киіп баруға болады. Иә, рахмет. Дамиля, сізге көп рахмет. Ал біздің бағдарлама, құрметті көрермендер, ары қарай жалғасады. Бізбен бірге болыңыздар.